Армысыздар, эфирде бірінші қараған телеарнасын ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгінің аңдатпасына назар аударыңыздар. Ақтас кентінің тұрғындары тозығы жеткен жолдың азабын тартып отыр. Мұнда көлік түгілі жаяу жүруге де мүмкіндік жоқ. Қазақтың тұңғыш ғарышкері Тоқтар Әубәкіровтің 70 жылдық мерейтойы туған жері Қарқаралыда аталып өтті. Арқа төсіне дүрілдеп өткен тойда ат жарыс пен күрес көкпар ұйымдастырылып, бағалы жүлделер тағайындалды. 5 жасар баланы ажалдан құтқарып қалған Настя Пхендаға құрмет көрсетілді. Төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері дүйсенбілік аппараттық жиындарын ержүрек қызды марапаттаумен бастады. Ақтас елді мекенінің халқы жиі ауысатын әкімдерге сенуден қалдық дейді. Өйткені жолдар жөнделеді деген уәделерін 3 жылда бір рет былғары креслоға келетін басшылардың біреуі де орындағысы жоқ. Кедір бұды жолдардың азабын тұрғындар 1975 жылдан бері тартып келеді екен. Вообще, для какой цели они существуют эти акиды? Облыс орталығынан небәрі 7 шақырым жерде орналасқан Ақтас елді мекені тұрғындарының ренжитіндей жөні бар. Үйткен айтуларынша қала ішілікті айтпағанда, әлеуметтік маңызы бар нысандарға апаратын жолдардың жөнделмегеніне 30 жылдан асыпты. Сорақысы күзбен көктем мезгілінде жағдай бұдан да ауыр. Халық оқушылар білім алу үшін саз кешуге мәжбүр дейді. Я ходил лично, ходил неоднократно. Өзім әкімдікке талай бардым. Тым құрғанда көшемізге келіп сөйлесуді сұрадым, бірақ келмеді. Балаларымыз мына көлшіктерде жуынатын болды. Привольную сделают, потом начнут эти делать. Жаз келді, міне әлі жөнделмеді. Қалай болды, жолдарымыз солай тұр. Енді ақшамыз таусылып қалды дейді. Сонда біз төлеген салығымыз қайда кетіп жатыр? 1975 жылдан бері жөнделмеген мына жолдар жақын маңдағы көшелерде жүйткейтін көлік жүргізушілерінде әбден абдыратты. Өйткені соңғы кездері көпшіліктің темір тұлпарлары жөндеу орталығынан шықпайтын болған. Алайда бұл мәселе көпшіліктің әлі талай бас ауруына айналатын тәрізді. Өйткені бұл араға жақын арада жол түсетін түрі жоқ. Жергілікті атқамінерлер бұны бюджетте қаражаттың жоқтығымен түсіндіреді. Биылғы жылы Ақтас кентінің жолдарына күрделі жөндеу жоқ. Жұмыстары біздің келесі жұмыстары қарамыз, мысалы. Жолдар бойында, мысалы, Космическая жол бойынша, Первомайская жол бойынша, сосын Ленинградская, сосын внутриквартальный жолдардың ішінде біз келесі жұмысты атқарамыз. Автогрейдер деген грейдермен біз үстіңгі қабатын, жолдың үстіңгі қабатын аламызда асфальтын, қалған асфальтын үстінен сосын тегістейміз де, үстінен сосын ацеф төгеміз. Күзгі жауын жағдайда одан әрі қиындататыны айдан анық. Қазірдің өзінде терең шұңқырларға жиналған су үлкен көлшікке айналды. Ал ойдым-ойдым жолдардың тауқыметін тартып келе жатқан ақтастықтардың әзірге бұл қиындыққа көнбестен басқа амалы жоқ. Мейрамгүл Салқынбаева, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарқаралы ауданындағы Қасым Аманжолов ауылының әкімі шырт ұйқыда жатқанда жергілікті халық жолдарда қалыпқа келтіріп жатыр. Үлкенді кіші деме қолдарына күрек алып таңғы сағат 9-дан бастап қасқарайғанға дейін жол бетін тегістейді екен. Ал менің естуімше жолға 3 жылда бір 90 миллион бөлінеді екен. Ал сол қаражат неге тексерілмейді? Ақырында пенсионерге ауыздарын ашып мінекей жол жөндейміз деп ақша жинады. Ал ауылдың жігіттері болса, ат салысып, өз күштеріменен жеңіл желпі жөнде өткізіп жатыр. Ал енді осыған бір шара бола ма, жоқ па? Ал әкім көмек түргілі техникада бермей қойды дейді жұрт. Сондықтан ауылдағы 2000 тұрғын жолдың жөндеуіне ақшаны да өз қалталарынан шығарыпты. Өйтпеске амалы қалмапты. Өйткені әкімнің құрғақ уәдесінен жалыққан көрінеді. Тас жолды асфальттауға жиналған қаражат жеткіліксіз екен. Содан болар халық тым құрғанда құм төсеп жолдың шұрық тесіктерін жамап жатыр екен. Ал жергілікті мамандар осыдан 3 жыл бұрын жөнделген жолды қалыпқа биыл келтірмейміз дейді. Себебі бюджетте ақша тапшы. Жол картасы 2020 бағдарламасы аясында Қарқаралы Қасым Аманжолов
бағытындағы 45 шақырымды құрайтын тас жолына орташа жөндеу жұмыстарын жүргізуіне облыстық басқармаға 350 миллион теңгеге бюджеттік өтінім жолданған болатын. Бүгінгі күні республикалық бюджеттен қаржы жетпеуіне байланысты тиісті қаржы бөлінбеді. Алдағы уақытта қаржы мәселесі шешілген жағдайда қарқаралы қатпар жол бағытындағы жолға орташа жөндеу жұмыстары жүргізілетін болады. Қазақтың тұңғыш ғарышкері Тоқтар Әубәкіровтің 70 жылдық және ғарышқа ұшқанына 25 жылдық мерейтойы туған жері Қарқаралы ауданында аталып өтілді. Мерейтой кәсіпкерлер мен Қарқаралы халқының жинаған қаржысына ұйымдастырылды. Батырдың тойына ғарышкердің достары мен елімізге белгілі өнер адамдары қатысты. Арқа төсінде дүрілдеп өткен тойда ат жарыс пен күрес, көкпар ұйымдастырылып, бағалы жүлделер тағайындалды. Тоқтар Әубәкіровтің мерейтойы тұңғыш ғарышкердің ұшқанына 25 жыл толуына орай ұлы дала елі Сарыарқадан ғарышқа атты тас тұғырдың ашылуымен басталды. Бұл монументті батыр мен облыс әкімі Нұрмұхамет Әбдібеков ашты. Тоқтар Оңғарбайұлының бабаларының басына да ескерткіш орнатылған. Мерейтой бағдарламасы аясында ол жерде жиналған қауым әруақтарға құран оқып дұға бағыштады. Мереке ресми түрде құттықтаулармен және концерттік бағдарламамен жалғасты. Осыдан тура 25 жыл бұрын Тоқтар Әубәкіров президент Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевқа бұрылып былай деп еді: құрметті президент, ғарышкер Тоқтар Әубәкіров қазақ халқының атынан ұшуға дайын деді. Міне, бүкіл қазақ тебіренген сол бір сәт есімізде мәңгі қалды. Тоқтар Әубәкіровтің тойына ғарышқа өзімен бірге ұшқан Кеңес одағының батыры Александр Волков пен Австрияның тұңғыш ғарышкері Франц Фейбек те келген. Сондай ақ Кеңес одағының Ресейдің еңбегі сіңген ерлері, белгілі сынақшы ұшқыш, ғарышкер, машина құрастырушылар да Қарқаралыда қонақ болды. Оған қоса елімізге әйгілі өнерпаздар Ескендір Хасанғалиев пен Бибігүл Төлегенова да батырдың шашпауын көтеріп өз өнерлерін көрсетті. Кеңес одағының халық артисі Бибігүл Төлегенова: Тоқтар қанша биікке көтерілсе де қарапайым, елі басына көтерген мұндай бақыт екінің басына қонған емес дейді. Оның енді қарапайымдылығы соншама, әлгі адам баласы айтады ғой, неғұрлым биік болсын, соғұрлым кішік бол. Нағыз осы биік болып кішік болған адам біздің Тоқтар. Біздің Тоқтар әуелі елге әйгілі болды, содан кейін барлық адам атақ лауазымды алды. Құдайға шүкір, нағыз елден шыққан елдің баласы, аман есен болсын. Батырдың тойына арналып келген қонақтарды күтіп алуға 75 киіз үй тігілді. Ол киіз үйлерде жиналған халыққа түскі ас берілді. Бұл мейрам әкімдіктің қолдауымен өткенмен негізгі шығынды халық көтерген. Қаһарманның мерейтойын лайықты түрде атап өту үшін ұйымдастырушылар бір жыл бұрын дайындалыпты. Мерекелік жиында Қарқаралы жұрты халық қаһарманына УАЗ Хантер көлігін мінгізді. Оған қоса басқа да сыйлықтар тапсырылды. Бұл мереке жастарға өнеге, ұйымшыл халықтың бірлігі көпке үлгі болуы тиіс дейді батыр. Қазақтың намысын көтеріп едің, қазақтың абыройын түсірмеп едің деп міне бүгін осындай маған баға бергеніне мен өте ризамын. Халқым айналайын, рахмет өздеріңе. Мынау кішкентай өсіп келе жатқан біздің ұрпақтарымызға, бұлар да өскенде мынандай Тоқтар ағадай боламын деген, олай болатын болса олардың оқуы жақсы болады, олардың тәрбиесі басқаша болады. Думанды қыздырған күрес пен ат жарыс, көкпар. Аламан жарыстың бас бәйгесіне Лада Калина автокөлігі және күрес пен көкпарға қомақты көлемде қаржылай жүлде тағайындалды. Жыл адамы, әлемдегі теңдессіз 10 сынақшы ұшқыштың бірі, Қазақтың тұңғыш ғарышкері, ел азаматы Тоқтар Оңғарбайұлының тойы көпшіліктің есінде қалатындай болып өтті. Жаңабек Нарыф, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арна қосулы болсын. Данным департамента внутренних дел большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Қарқаралы қаласында бетперде киіп қару ұстаған белгісіз үш азамат банк бөлімшесіне қарақшылық шабуыл жасады. Оқиға 29 шілде күні кешкі сағат 17:30 шамасында орын алған.
Екінші деңгейлі банк бөлімшесінің касса қызметкері дабыл тетігін басып үлгерген. Дабыл жүйесі бойынша Қарқаралы ауданы ішкі істер бөлімі тік тұрғызылды. Оқиға орнына жедел жеткен полиция қызметкерлері қылмыскерлердің жоспарын бұзды. Ақшаны ала үлгермеген шабуылдаушылар белгісіз бағытта іздерін жасырған. Жедел қызметтің куәгерлерді сұрастыруы бойынша қылмыскерлер мінген көліктің түр-сипаты анықталды. Аз уақыт ішінде Қарқаралы қаласына жақын орналасқан ауылдардың бірінде қарақшылар құрықталып, қолға түскен соң мойындау көрсетпей белгілерін берді. Жедел қызметкерлерінің куәгерлерді сұрастыру барысында күдіктілердің ізін жасырған автокөліктің түрі анықталды. Жедел қызметкерлермен аталған автокөлік түрінің барлық иелері тексерілді. Қарқаралы қаласына жақын орналасқан ауылдардың бірінде үш тұрғын анықталып, қолға түскен соң мойындау көрсетпе белгілерін берді. Аталған факт сотқа дейінгі тергеудің бірыңғай тізіліміне Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 192-ші бабы қарақшылық шабуыл бойынша тіркелді. Ұсталғандар уақытша ұстау изоляторына қамалды. Тергеу жүргізілуде. Ал елді дүрліктірген тонаусы қайта қаралуда. Әлем сауда үйін тонады деп күдік туғызған орталықтың күзетшісі қолға түсті. 33 жастағы Жандос Асановқа бірнеше ай бойы іздеу салынған болатын. Күдіктімен бірге оның жары және бейтаныс қызға да іздеу жарияланған еді. Естеріңізге сала кетер болсақ, Әлем сауда орталығындағы тонау 28 наурыз күні орын алған болатын. Анықталған ақпаратқа сүйенсек, ұрлықшылар кіреберіс есікті бұзып кірген. Оны сауда үйіне кіре алмаған күзетші алғыш байқаған болатын. Біраз уақыт өткеннен кейін әлеуметтік желілерде сауда орталығының ішіндегі бейне бақылау камераларының жазбасы пайда болды. Бейне жазбада ұрлық жасағандар арнайы киім мен бетпердеде болғанын байқауға болады. Солармен бірге сол түні кезекшілікте болған күзетші Жандос Асанов та іс-түссіз жоғалып кетті. Күзет орталығының басшылығы бұл азамат туралы жақсы мінездеме берген еді. Оның полиция қызметінде жұмыс атқарғаны туралы да ақпарат берілген болатын. Ол осы Әлем сауда үйінде тонау болмай тұрып, бір ай бұрын ғана жұмысқа алынған. Жандос Асановтың отбасылы екі баланың әкесі екендігі де анықталған болатын. Қазіргі уақытта тонау ісі бойынша тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ұрлық шығыны 200 миллион теңгені құрады. Ал Балқаш қаласында бензин ішіп уланған бір жасар бүлдіршін ақыры көз жұмды. Өкпесі қатты күйіп, миына ісік пайда болған баланың өміріне Қарағандыдан арнайы шақыртылған ақ халаттылар да араша түсе алмады. Ауруханаға 28 шілде күні келіп түскен бала шілденің 30 күні таңғы сағат 6-ларда есіне келмей қайтыс болыпты. Дәрігерлер баланың миындағы ісіктің уланудың кесірінен пайда болғандығын айтады. Еске салсақ, Балқаш қаласындағы жеке үйлердің бірінде тұратын бір жастағы бүлдіршін пластмассалық бөтелкедегі жанар жағармайды ішіп, салдарынан өкпесі зақымданған болатын. Қазір полиция қызметкерлері көз жұмған баланың ата-анасына қатысты тергеу жұмыстарын бастапты. Оны таңғы сағат 5:40-та бұл бала реанимация бөлімшесінде қайтыс болды. Өйткені асқазаны мен өкпесі қатты зақымдалған. Шілденің 31 күні саяси және қоғам қайраткері, еңбек ардагері, Қарағанды облысы және қаласының құрметті азаматы профессор Сұлтан Досмағанбетов 88 жасқа қараған шағында ауыр науқастан дүниеден озды. Сұлтан Қапарұлы өнегелі ғұмырында экономика, педагогика және құқық саласында 200-ге жуық ғылыми еңбек жазған. Ол Тау-кен институтының дамуына үлкен үлес қосты. Ғалым еңбек демалысына шыққан сонда көптеген педагогтардың жетекшісі ұстазы болды. Мамандар ұстазының ақылымен қиын да күрделі тапсырмаларды шешуге қалыптасты. Сұлтан аға қатал әрі өте әділ. Әрбір істе сұңғыла және жарқын идеяларын таусылмас қазынасы болатын. Марқұммен қоштасу рәсімі тамыздың 2-сінде Станиславский атындағы театрда 9:30-нан 10:30-ға дейін болады. Қайғылы митинг 10:30-нан 11:00-ге дейін жалғасып, 11:00-де Ариста қонақ үйінде қонағасы беріледі. 5 жасар баланы ажалдан құтқарып қалған Настя Пхендаға құрмет көрсетілді. Төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері дүйсенбілік аппараттық жиындарын ержүрек қызды марапаттаумен бастады. Белгілі болғандай, бұл 8 жасар қарағандылықтың алғашқы ерлігі емес. Өткен жазда кішкентай Настя тағы 2 баланың өмірін сақтап қалған көрінеді. Төтеншеліктердің қолынан салтанатты түрде сыйлық алған Настя Пхенда сол күні орын алған оқиғаны бізге баяндап берді. Аулаларындағы 5 жасар Руслана есімді баланың жоғалғанын естігенде туған туыс көрші Манаймен бірге Настяда іздесуге атсалысқан. Жан жақты шарлаған көпшілік жақын маңдағы мыйлы батпақты шалшық суды тексеріп өтуді назардан тыс қалдырған. Руслананы іздеп сол батпаққа барған Настя баланың батып бара жатқанын көреді. Жедел көмекке ұмтылып бүлдіршінді ажалдан арашалап қалған. Пошла к воде. Вот она
Ол суға кеткен еді. Мен бірден сол жерге іздеп бардым. Еңкейіп қарасам, оның батып бара жатқанын көрдім. Дереу бар күшімді салып шығарып алдым. Бұл Настяның адам өміріне араша түскен алғашқы оқиғасы емес. Өткен жазда кішкене қызды ағаштан түсіріп алып, ал осыдан тағы бір жыл бұрын 4 жасар бүлдіршінді қатты жылдамдықпен жүйткіп келе жатқан көліктен құтқарып қалған көрінеді. Настяның анасы болса, өз баласының өміріне алаңдайтынын жеткізді. Қызының күнделікті тұрмыста барлық балалармен бірге қоршақ ойнап, би үйірмесіне де қатысатынын айтады. Алайда өзгелерге қарағанда Настяның байқағыштық, жылдам әрекет ету мен кішкентай бүлдіршіндерге қамқорлық көрсету қасиеті ерекше жоғары көрінеді. Все нормальные родители говорят, что такое хорошо, что такое плохо. Барлық ата-ана секілді бізде ненің жақсы, ненің жаман екендігін түсіндірдік. Әкесі үнемі үлкендерді сыйлап, кішілерге қамқорлық көрсету керектігін үнемі айтады. Қиындыққа ұшыраған кез келген жанға қол ұшын созуға ұмтылып тұратындығы осы тәрбиеден болар. Әрине, мен де өз балам үшін алаңдаймын, өте қорқынышты. Жыл басынан бері облысымызда 17 адам суға кеткен, оның 9-ы бала. Төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері қайғылы оқиға көбінесе ата-ана салғырттығының кесірінен орын алатындығын айтады. Жаңағы мектептерде де біз жұмыс жүргіземіз. Основы безопасности және деятельности деген сабақ бар. Сол бойынша біздің жұмыскерлер барып мектептерде мұғалімдермен қосып балаларды жазғы каникулдың алдында үйретеді. Соның үлгісі шығар. Может, қыз бала соны естіп, үйреніп, өстіп көмектескені. Аймағымызда 400 су қоймасы болса, соның 7-уінде ғана су құтқару станциясы бар. Сол себепті де барлық шомылу орындарында қадағалау жүргізуге мүмкіндік жоқ. Әзірге құтқарушылар халық арасына түсіндіру мен сақтық ережелерін насихаттау жұмыстарымен ғана шектеліп отыр. Алмас Мұсабеков, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылықтар зорлық-зомбылық пен адам саудасына және суға кетуге қарсы аталмыш шара мен көпшілік автокөлік шеруін өткізді. Шараға атсалысқан жастар парақшалар, буклеттер таратып, халыққа келеңсіздікке ұшыраған жағдайда қайда хабарласу қажеттілігін түсіндірді. Акцияға еріктілер, Мирдобра қоғамдық бірлестігінің мүшелері, полицейлер мен құтқарушылар қатысты. Шілденің 30-ы халықаралық адам саудасымен күрес күні. Еріктілер бұл акцияда бірнеше мәселе көтерген. Оның барлығы елімізде өзекті болып саналады. Халық өзінің қауіпсіздігін қамтамасыз етуге дағдылану қажет дейді шараны ұйымдастырушылар. Это очень полезная информация, она очень нужна, потому что бывает такие ситуации, у нас в парке даже пропадают дети. Мир Добра қоғамдық бірлестігі зорлық-зомбылық құрбандарына жете көңіл бөледі. Бұндай жағдай Қазақстанда жиі болмаса да кездесіп тұрады. Қорлық көргендер сүйікті адамдардан көп қолдау күтеді. Оларға психологиялық және заңды көмектер қажет. Қиындыққа ұшыраған жандарға уақытша тұрғын үй мен үш мезгіл тамақта беріледі. Обращаются именно женщины возраста. Көбіне бізге хабарласатындар 30 бен 45 жасына аралығында. Сонан соң ерлер 63 зейнет жасына келгенге дейін жұмысынан шығып қалса, қиналады. Оларға психологиялық соққы болады. Ондай әйелдер де бар. Ұйымдастырушылардың пікірінше, бірлестік түрлі шараларға белсене араласуда. Олармен бірге полицейлер, халық еріктілері де жұмыс істейді. Бүгін бірлестіктің құрамына белсенді жастар қабылданып, жаңа адамдармен толықты. Ондаған адам куәлікке ие болды. Александр Шевефель қоғамдық бірлестіктің мүшесі. Ол халықтың арасында қоғамдық тәртіпті қадағалауға бірінші рет қатысып отырған жоқ. Бұзықтар бірдеңен білдіріп жатса, ауған соғысының ардагері үнтінсіз қарап қала алмайды. Там то там выпивают. Кім-кімдер ішеді, темек тартады, біреулер шемішке қалдықтарын тастайды, таза орындарды былғап кетеді, тіптен ішің ашиды. Менің қыздарым бар, олар тәрбиелі. Бұл шараға да қатысуда. Акция барысында белсенділер Федоров су қоймасына келді. Еріктілер құтқарушылармен бірге демалушыларға суда жүзудің ережелері жайында айтып түсіндірді. Төтеншеліктердің пікірінше биылғы жылы 16 адам суға батып кетсе, оны жас бала болған. Біздің ең басты міндетіміз адамдарға, тұрғындарға, өзіміздің осы облысымыздың тұрғындарына төтенше жағдайға байланысты ескертулер жасап, төтенше жағдайдың алдын алу. Көптеген жағдайда бұндай шаралар өтпегендігі себебінен көп адамдар мысалы суда сақтық шараларын ұстауды білмейді. Балалар мен өзенге барған уақытта әсіресе алкогольдік ішімдікке бой береді. Мамандардың айтуынша, тура келген ажалдан ешкім құтқара алмайды. Алайда сақтансаң ғана түрлі шетенген қауіптерден аман қалудың себептері арта түспек. Жаңабек Наров, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Құрметті көрермендер, апта басы дүйсенбіге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасы арнамыздың сайтында. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүзгенше.